Меломен тобы жаңа клипінің түсірілімінде дәл осындай махаббат хикаясы орын алады деп еш ойламаған. Boys Band ұжымы клипте көпшілік көрісті таспалау үшін қыз-жігіттерді әлеуметтік желі арқылы жинаған болатын. Алайда бейнебаян түсірілімі жастардың танысу алаңына айналып шыға келді. Бота-бота деп аталады. Былайша айтқанда көңілді, таза бір қазақи ән. Біздің образ орындаушы, айтушы, оқиғаны баяндаушымыз біз. Жаңа продюсермен жұмыс бастаған Меломен тобы бүгінде шығармашылығын шыңдау мақсатында іске белсене кіріскен. Қырғақты ән Boys Band жетекшісі Бауыржан Есебаевтың туындысы. Алғашқы түсірілім алаңы ретінде табиғат аясы таңдалған. Ал бейнебаян ретро стильде таспаланып, жігіттер өткен шаққа саяхат жасап қайтты. Ол жерде әрине ата-анасының жастық шақты еске алу болып келеді. Басы солай. Өшер ғана айта тұрайық. Өшерін әдемі болады. Ар жағын айтатсыз, бәрі ашылып қалады. Иә, сюжетті топ әншілері әрмен қарай сырғылып сақтағанымен төрттік клиптің келесі локациясында нағыз махаббат хикаясына куә болды. Түсірілімге мына хабарландыру арқылы қыз-жігіттерді шақырып, соңында бір-біріне сезім оянған жастар отбасылық өмірге қадам басуға дайын болып шықты. Үйленудің атмосферасын сезінеміз бір жағынан. Өзімізге де опыт болады. Осы сезімге бүгін бірінші рет бөленіп көреміз, қалай екенін, гулянканың не екенін көреміз. Парыммен жаңа ғана таныстым, болашақта көре жатармыз енді. Бұл жұптар түсірілімге келген ең пысық жастардың тізімінде. Ал әлі өз жартысын жолықтырып үлгермеген бой жеткендер жігіттердің ұсынысын күтіп әлек. Жігіттер ұнататын болса, олар қызды қалайда іздеп өздері табады. Бірінші біздерге қолын жеткісін, сосын барып ойланамыз. Нет предложений. Ондай процесс әлі болған жоқ. Әлі жүр. Түсірім барысында көреміз. Олдар бізбен танысқысы келсе, өздері келіп танысын. Серілердің арасында танысуға баталмай жүргендері де бар екен. Түсірім басына көріңіз, бір қыз көзіме түсті, дәршік көре жатыр. Елжірет жүрген қыздар көп осы жерде толып жатыр. Осылайша бейнебаян түсірілімі тосыннан танысу алаңына айналған. Меломен тобы табыстырған жастар шаңырақ көтеріп жатса, таң қалмаңыз. Серік Қазаязбаев, Ерлан Абдуалиев, ревью жаңалықтары.